Жанармайғы юбекеттерінің елдегі ең ірі желісі Қазақ ойылдың клиенттері бензин сапасын тексеруге қатысалады. Бензин не дизельдің талаптарға сай екеніне көз жеткізу үшін кез келген азамат зертханаға барып, лабораториялық сынақтарды бақылау мүмкіндігіне ие. Атамекен бизнестің түлім тобы бұл мүмкіндікті мүлч бермеді. Тешіміз бензиннің мемлекеттік стандартқа сай келетін келмейтінін біліп қайтты. Тексеріс нәтижелермен Саят Ермек таныстырады. Қазақ ойылды басқалардан ерекшелендіріп тұратыны қызмет көрсетудің жоғарғы деңгейі мен сапалы бензин екен бұған дейін бірнеше мәрте айттық. Алғашқысын тексерген едік, ал енді екіншісіне көз жеткізу қалды. Бұл үшін біз шағын журналистік зерттеу жүргізуіміз. Дәл қазір бензиннің сынамасын алып зертханаға жібереміз, кеттік. Тексерістің ашықтығы мен әділдігі күмән тудырмас үшін тәуелсіз бақылаушыға жет. Елорда тұрғыны Амангелді Сүлейменов бізге көмектесуге бірден келісті. Қазақ ойылда жиі бензин құясыз ба? Жиі құям. Сапасын тексеру предложение түсіп отыр, соның көрейін деген, қалай енді қандай бензин құятынды. Амангелді аға мен арнаның түсірілім тобы процесті жіті бақылап тұр. Ал зертхана қызметкерлері біздің көзімізше АИ-92 бензинінің сынамасын алды. Өйткені бұл ең танымал марка. Сынаманы алып жатырмыз. ГОСТ бойынша 25-17 ГОСТ. Екі жерден аламыз. Диаметр резервуар 2,5 метрден кішкентай болғандықтан. Екі жерден үстіңгі жағы 3 проба, астынан 1 проба аламыз. Арнай ыдысқа құйылған бензиннің беті жабылып, мөр басылады, ал қажетті құжаттарды толтырған соң сынама зертханаға жіберіледі. Қазақ ойылдың Қазақстан бойынша 3 зертханасы бар екен, үшеуі де мемлекеттік жүйеде аккредиттелген. Біз заманаға екеуміз тексеріс жүргізбекке елордадағы зертханаға келдік. Бензиннің мемлекеттік стандарттарға сәйкестігі үш негізгі көрсеткіш бойынша анықталады. Алдымен жанармайдың тығыздығы өлшінеді. АИ-92 маркалы бензиннің тығыздығы текше метріне 725 келіден кем болмауы тиіс. Әрі қарай бензиннің фракциялық құрамы және октан саны анықталады. 2 сағаттан кейін зерттеу нәтижесі қолға тиді. 92-ші бензиннің октан саны 93 болды, тығыздығы 737,6. Барлығы нормаға сай ғой. Иә, нормаға сай. Зертханалық сынақтың хаттамасы салтанатты түрде бақылаушымыз Амангелді Сүлейменовке табысталды. Осылайша ол Қазақ ойыл бекеттеріндегі бензин барлық талаптарға сай келетініне көз жеткізді. Ал кейбір көрсеткіштер белгіленген нормадан да жоғары болып шықты. Компания тіпті тасымалдау кезінде жанармай сапасын жоғалтатынын да ескереді екен. Айтпақшы, күмәнданған кез келген клиент қалауы бойынша зертханаға келіп тексеріске қатыса алады. Өйткені Қазақ ойыл өкілдері жасыратын ештеңеміз жоқ дейді. Армен ғарата заправкаларын саны өсет деген үмітіміз бар. Және де армен ғарата біздің сервистің көрсеткіші тек қана өсу керек. Сол осы жұмыста тоқтамауымыз керек. Саят Ермек, Ерлан Сарманов, Әмір Ибатов, Атамекен Бизнес.